Мемлекет басшысының жолдауын түсіндіру жұмыстары жалғасуда. Аймақ басшысы бүгін өңірдегі жол, құрылыс, энергетика саласының қызметкерлерімен кездесті. Онда биыл облыста қолға алынған тірліктер мен жобалар жайы айтылды. Биыл аймақта жөндеу жұмыстары құрылыс және энергетикаға 113 миллиард теңге қаржы бөлініп отыр. Өткен жылы елді мекендердің 88% газбен қамтылған. Биыл бұл межені 90%-ға жеткізу көзделіп отыр. Сол себепті Сарысу, Шу аудандарындағы нысандарды бітіру қажет. Жаңатас қаласы мен Мойынқұм ауданына биылдан қалдырмай көгілдір отын жеткізуіміз қажет, деді өңір басшысы. Шудан Мойынқұмға қарай газ құбырын тартуымыз керек. Қазіргі таңда бірақ ауданның орталығы газ жоқ, ол Мойынқұм. Енді өздеріңіз білесіздер ғой, Мойынқұм жағдайы қалай екендігін. Шалғайда құмда жатқан аудан, кішкене біз оған енді көмектесуіміз керек қой. Әлеуметтік жағынан осы газға байланысты біз осыған жұмыс жасауымыз керек. Ал облысты газбен қамтуға Қазтрансгаз аймақ мекемесі үлес қосуға дайын екенін айтты. Ауыл аймаққа жаңадан газ құбырлары тартылып, халыққа көгілдір отын берілетін болса, жаңа жұмыс орындары ашылады дегенді алға тартты. Бұл жерлерге жаңағы газ құбырларын эксплуатация жасалу және оны қызметкерлерге, тұтынушыларға газ беру жөнінде бізге қызметкерлер керек болады. Олды мәселе өзінің жалғасын табатын болады деп ойлаймыз. Жиын соңында облыс әкімі бастау алған жобалар ары қарай жалғасатынын айтты. Мәселен, Асар, Жомарт Түлек, Таразға тарту сынды жобаларға барлығын атсалысуға шақырды. Сондай-ақ алдағы уақытта облыс орталығынан пайдалануға берілетін нысандарды атап өтті. Олардың қатарында өнер үйі, онкологиялық аурухана, бокс орталығы, жастар үйі бар. Келбет Шәмші, Ермек Кеншімбек, Жамбыл Ньюс.